Армстер, бір аптадан бері аллергиядан мазам кетіп, жаңалық қарауға шамам болмай, бүгін өз-өзімді қинап жұмысқа келсем, бір жауша мына затты тастап кетті. Миллиардер Эдуард Огайдың Ара медиа арнасын сотқа берген құжат екен деп ойладым бастапқыда. Арнамызды үзбей қадағалап жүрсеңіз, не айтып отырғанымды бірден түсінген шығарсыз. Миллиардер Эдуард Огай Ара медиа арнасын неге қадалып, қадағалап жүр деген сұрағыңыз болса, бұған дейін шыққан материалдардың сілтемесін қыстыра кетейін. Алына қара жәшіктің жөні бөлек болып шықты. Ақш-тан келіпті. Ютуб желісінің бас кеңсесі жіберіпті. Ара медиа арнасының жазушылары 100 мыңға жетіпті. Соның құрметіне арналған күміс батырма екен. Осы жетістікке жеткізген құрметті көрермен, өздеріңізге алғыс айтып біраз мақтанып алайын деп едім. Көзіме түскен басқа жаңалық көңілімді тасталқан етті. Әңгіме энергетика министрі Алмас Адам Сатқалиевтің қазақстандықтардың ақыл-ойы, патриотизмі мен тазалығына күмән келтіргендей сөйлеген сөзіне қатысты. Энергетика министрінің сөзіне мән бере қарасақ, қазақ билігі қазақстандықтардың интеллектісі, яғни ақыл-ойына, патриоттығына және тазалығына күмән келтіреді екен. Күмән келтірген соң атом электр станциясын салу салмауды билік референдумға салыпты. Күмән келтірмесе, референдумның қажеті де болмағандай екен. Сонда өз халқына күмәнмен қарайтын билікті сайлап жүрген бұл халықта да еш жоқ екен деген ой келеді. Ақырзаман тақап отырған жайым жоқ. Естіген құлақта жазықта жоқ. Міне, өзіңіз тыңдап көріңіз. Вопросы стоимости электроэнергии. Поэтому мы проводим масштабную разъяснительную работу. И на многие вопросы, я думаю, мы ответили. Вот с моей точки зрения, вот позиция по строительству атомной станции – это индикатор как минимум по трем параметрам вот, человеческого измерения. То есть первое – это, ну это опять же мое личное мнение, это тест на интеллект. То есть не надо больших глубоких знаний, чтобы понять, насколько глубоко сейчас развиты технологии, насколько они безопасны, насколько они нужны для нашей страны, для следующих переделов, для развития экономики, науки, для того, чтобы страна вышла в другой цивилизационный уровень развития по многим по параметрам и надежности. То есть, или нежелание понять вот этого всего. Көрдіңіз бе, министр ашық айтып отыр, технологияның қарыштап дамып кеткенін түсіну үшін соншалықты терең білім керек жоқ дейді. Ел өндірісінің дамып кезекті жоғары сатысына көтерілуін түсінуге де айтарлықтай білім керек емес. Сонда министр не айтқысы келіп отыр? Халықта орташа білім болса, АЕС-ті салуға референдумның қажеті жоқ деп отыр емес пе? Ал Тоқаев референдум жариялаған екен, олай болса Сатқалиевтің түсінігінде Тоқаев қазақтың ақыл-ойына күмәнмен қарап интеллектісін түсінбейді. Олай болмаса министр басымен Алмас Адам Сатқалиев бұлайша сайрамыз еді. Екінші сөзін тыңдап көріңіз. То есть второй фактор в моем понимании – это может быть такой тест на патриотичность. То есть почему? Потому что мы обязаны развивать наш Казахстан. То есть все развитые страны, ну, может быть, за исключением Германии, которая намеренно отказалась, ну, всего, может быть, тех или иных причин, в том числе политических, от развития атомной генерации, сейчас вынуждена покупать электроэнергию от угольных и атомных станций других европейских стран. То есть это тест, вот, то есть это тест вот, развития атомной энергетики, это развитие экономики, это будущий Казахстан, вот именно атомная энергетика. Бұл референдум қазақстандықтардың патриотизмі өлшенетін сынақ, яғни тест дейді. Сатқалиевтің осы сөзіне жүгінсек, қазақтардың отанын жақсы көруі, онымен мақтануы, отанын қорғауға деген ниеті бір сөзімен айтқанда патриоттығы да күмәнді. Күмәнді болған соң Сатқалиевтің түсінігінде қазақтардың патриоттығын тексеріп көру үшін референдум жарияланған. Сатқалиевтің түсінігінде қазақтардың патриоттығы сынаққа түспейтіндей жағдайда болса, онда АЕС салуға референдум керек емес еді. Үшінші сөзіне құлақ түріңіз. И третий тест, в моем понимании, это вот тест на порядочность. То есть мы сейчас знаем, что активно работают противники развития современного Казахстана, противники его развития индустриального, которые блокируют его развитие путем работы, в том числе со средствами массовой информации, с независимыми там, блогерами, как бы стимулируя негативные эмоциональные выбросы, направленные на против развития Казахстана. То есть вот для себя вот пройдите через эти три теста, задайте себе этот вопрос, вот эти три вопроса, и ну, многое вам станет ясно. Алмас Адам Сатқалиев бұл сөзімен халықты шағыстырып, АЕС-ті салуды қолдамайтын белсенділерді елге жаман атты көрсетіп отыр. Министр басымен. Енді өз ойымды ашық айтайын. Егер үкімет мүшесі, бақандай министрдің өзі осылай сайрап отырса, біз қалай АЕС-ті қолдауымыз керек? Рас, қоғамда атом электр станциясын қолдайтындар да бар, қолдамайтындар да бар. Мәселен, Байтақ партиясының төрағасы Азаматхан Әміртаев 2022 жылы Олыс медиа арнасына берген сұхбатында қолдайтынын айтқан. Неге бүгінгі күні атом электростанциясын салдыру керек емес.
ешқандай оның қажеттілік жоқ. Біз барын, барымызды пайдаланып, соның өзінен біз өсуге болады. Халық бұны салдыртпайды. Бұны әңгіме қылудың, біздің мына саясатта басшылардың бұны әңгіме қылудың қажеті жоқ. Өйткені халық бұған қарсы, халық оны міндетті түрде салдыртпайды. Қабылдамайды. Біз IS салуға қарсы болуымыз керек, салдыртпауымыз керек. Бітті. Алайда дәл осы Азамат Қанамыртаев күні кеше азаттыққа берген сұхбатында IS салуды қолдап шықты. Атом электростанциясы Қазақстанға керек. Оны саясаттандырып, жаңа билікке қарсы жасаудың қажеті жоқ. Біз айттық Қазақстан билігіне. Бізге атом электростанциясы керек. Бұл жерде біз позицияны көрсетуіміз керек. Мен өзімнің олым физмат мектебін бітірді. Олимпиадан чемпионы болып. Сол балам мен айтып отырмын, сен атом электростанциясымен айналыс деп, баламды дайындап жатырмын. Болашақта сол жаққа барып жұмыс істейсің деп. Мен егер оның қауіпсіз екенін білгеннен кейін неғып отырмын. Түсіндіңіз ба? Сондықтан бұл бізге, елімізге керек зат. Бұны қолдауымыз керек. Атом жол жоқ бізде. Бізге 6 атомды электростанция салу керек. 6. Әлбетте, өз пікірін өзгертпейтін адам, ақымақ адам деген пәлсапаға салса, Азаматхан Әміртаевты жазғыруға болмайды. Дәл сол сияқты IS-ті қолдамайтындарға министр Алмасадам Сатқалиев сияқты жоғарыдан өктем қарауға да болмайды. Қайта жауапты лауазымды тұлға ретінде түсіндіру жұмыстары қалай жүріп жатыр, халық қалай қабылдайды деген мәселеге мән беруі тиіс. Энергетика министрлігі жүргізіп отырған қоғаммен байланыс жұмысына қарасаңыз, ауызша айтқанда бәрін көтінен керісінше істеген. Мысалы, күні кеше Астанада көрме өтіп, онда Қытай ұлттық ядролық корпорациясы, Кореяның су ресурстары және ядролық энергетика корпорациясы, Францияның Электрисите де Франс және Ресейдің Росатомы төртеуі қандай атом реакторын сала алатындарын таныстырды. Қисынға салсақ, аймақтарда өткен қоғамдық жария талқыда осы төрт компания өкілдері қатысып, талқыға қатысқан жұртқа өздерінің мүмкіндіктері мен ерекшеліктерін, қанша ақшаға салатындарын, қандай кепілдік беретіндерін түсіндіру керек еді. Халық соның бірін таңдауы тиіс еді. Ал энергетика министрлігі бәрін керісінше істеді. Оның өзінде қатырмады. Мысалы, IS салуға қатысты қоғамда қанша сұрақ бар? Ары кетсе 100, тіпті 150 делік. Осы 150 сұрақтың бәрін 2 жыл бұрын тізіп шығып, оған жауаптарын жазып, тіпті видео баян түсіріп, жария түрде іліп қойса, әңгіме басқа еді. Жоқ, олай болмады. Шынын айтқанда, аймақтарда өткен қоғамдық жария талқыдағы IS-ті қолдайтындардың сөзі тойда бірін-бірін қайталай беретін жаттанды тілек сияқты болды. IS салынып, бақытты болайық дегеннен аспады. Осыдан келіп қарсы тарапында айтарда көп жағдайда эмоциядан араспады. Нақты сұрақ қойғандардың сөзі айғай-шудың астында қалды. Ең маңыздысы, IS салады деген шетелдік төрт компанияның ерекшелігі мен айырмашылығы және айтылмады. Күні кеше үкімет IS референдумына қатысты жарлық жобасын қабылдап, ол президент әкімшілігіне жіберілді. Яғни жақын күндері референдум өтетін күннің датасы айтылмақ. Ал референдум қағазында IS керек пе, керек емес пе деген жалқы сұрақ болатындай. Қай компания IS салуы керек деген сұрақ болмайтындай. Яғни IS салуға рұқсатты билік елден сұрайды, бірақ қай компания салу керек дегенге келгенде халықпен ақылдасқысы жоқ. Өздері шешпек. Неге? Энергетика министрі Алмасадам Сатқалиев бұл мәселеге келгенде халықтың орта білімі, патриоттығы мен адалдығы жетпей қалады деп алаңдағаны ма? Қатты алаңдаған соң жоғарыдағы сөзін айтты ма? Егер мәселеге басқа қырынан қарасақ, жария талқыда жергілікті әкімдік пен үкімет мүшелері емес. IS салып берейік деген төрт компания жүруі тиіс еді. Мәселен, Түркияда IS салу мәселесінде үгіт насихатты түсіндіру жұмыстарын Росатомның өзі жүргізді. Бір қызығы, Акую IS салынып жатқан аймақ тұрғындары о бастан ақ билік партиясы мен елбасшысы Режеп Тайып Эрдоғанға оппозициядағы электорат болған. Бұл аймақтағы жергілікті басқаруда Эрдоғанға билік партиясына қарсы партиялар ғана жеңіске жетіп келген. Міне, бас билікке осыншалық қарсы болғанда қарамастан аймақ тұрғындары IS салуға келісімін берді. Өйткені Росатом күні-түні тікелей эфирден наразы топтың әр сұрағына ашық жауап берді. Рас, Түркия мен Ресейдің арасы оңып тұрған жоқ. Сирия соғысында бірінің ұшағын бірі атып түсірді, Украина-Ресей соғысында Анкара Киевке болысып байрақ дрондарын берді. Одан қалса Токио Путинге көретін НАТО-ның мүшесі. Соған қарамастан Түркияда Росатом IS салып жатыр. Неге? Осының себебін бізге түсіндіріп берген ешкім жоқ. Мен Росатомды жақтап тұрған жоқпын. Бар айтарым, айтпағым Түркиядағы қоғамдық талқының қалай өткенін еске алып отырмын. Ал бізде неге осылай істелмеді? IS салғысы келген төрт компания Астана көрмесінде емес, халықтың алдына шығып, ел аралап кетпеді. Неге? Жауап біреу сияқты. Алмасадам Сатқалиев халықтың біліміне, патриоттығы мен адалдығына о бастан-ақ күмәнмен қарағандай. Сосын
энергетика министрі Сатқалиев неге Назарбаев сияқты өктем сөйлейді? АЭС-ті қолдамайтындарды неге мұқатқысы келеді? Алмасатам Сатқалиев кезінде Самұрық қазынаны басқарған. Ал осы Самұрық қазына қай жобасын діттеген жеріне дейін ұшусыз жасап еді. Елімізде ашылған қай зауыттың жұмысы өліп, елдің көңілінен шығып еді. Үкімет жарлаған қай жоба уақытында басталып, уақытында пайдалануға беріліп еді. Ал осында кемшіліктердің бәрінен мезі болған жұрт АЭС-ке келгенде неге қарсы пікір айтпауы тиіс? Ал қарсы пікірді айтқандарға сауатты жауап берудің орнына оларды интеллектісін, патриоттығын, адалдығын сөз ететіндей, сөйте отырып, оларға елдің дамуын қолдамайтындар дегендей пікір таңатындай Алмас Адам Сатқалиев кім еді сонша? Кешенеудің осындай тірлігін көргенде шынын айтқанда қанын қараяды. Сөз сонда айтарым, Ара Медиа арнасына Ақш-тан келген күміс батырмада мынандай бір хат бар екен. Алдағы жұмысымызға сәттілік тілеген бұл хатта арнамызға жазылушы саны 100 мыңға жеткен осы сәтті есте сақтаңыз. Келесі 100 мыңдыққа қол жеткізген кезде сол сәтті есіңізге алыңыз депті. Өкінішке орай алғашқы 100 мыңдықтың межесі мен үшін Алмас Адам Сатқалиевтің жоғарыдағы өктем сөзімен есте қалатын болды. Дегенмен келесі 100 мыңдыққа өздеріңіздің қолдауыңызбен тезірек жетіп қазаққа сөзі мен ісі дұрыс шенеуніктердің бұйырсын дегім келіп отыр. Ондай күнге тезірек жетейік десеңіз, арнамызға жазылып, бөлісіп, қолдай жүріңіз. Амандықта жүздесейік.